Алматы әкімдігі биылда қалаға соңғы жылдар қосылған аумақтарға жол салумен бар жолдарды жөндеуді басым бағыт етіп отыр. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев инфрақұрылымды қайта жаңғыртудың арқасында осы айдың соңына дейін қала бойынша сапасы жақсы жолдардың үлесі 80%-ға жетеді дейді. Ал жол айрықтарды салу жұмыстарының толыққанды аяқталуына әлі 1-2 жыл уақыт кетеді екен. Алматыдағы көлік қозғалысы келесі жылдан бастап айтарлықтай жеңілдей түспек. Өйткені үнемі кептеліс болатын Рысқұлов даңғылы мен Немцов көшесіндегі жолайрықтың құрылысы 2021 жылы толық тәмамдалуы тиіс. Сондай-ақ Сейфуллин даңғылы мен Жансүгіров көшесіндегі және Бұқтырма көшесі мен Құлжата жолындағы салынып жатқан жолайрық 2022 жылы пайдалануға берілмек. Ал биыл қаладағы әбден тозығы жеткен 200 шақырымды құрайтын 283 көшеге жаңадан асфальт төселініп дейді мамандар. Оның 177 көшесі қаланың шеткі аудандарында екен. Орташа жөндеу қала бойынша бүкіл 30 ноябрьде бітіруімізге жоспар қойып отырмыз. Оны бітіреміз. Сосын, значит, бұл қазіргі бүкіл қаланың ішінде 12 мердігерлер істеп жатыр. Сол 3 жылдың ішінде бірдеңкелер болып, дефект болып, замечаниелер болып қалса, жолдың үстінде олар за свой счет бәрін өзін устранять ете береді. Бұдан бөлек жыл басынан бері Алматыдағы 35 шақырымдық 144 көшеге жаңа жолдар салыныпты. Әлі желтоқсан айының соңына дейін ұзындығы 13 шақырымға жуық 33 көшеге жол салу жоспарланған. Оның ішінде Алатау ауданындағы Өжет, Ұлжан, Шаңырақ, Әйгерім, Дархан, Байбесік, Турдавик, Алғабас, Қарасу, Көкқайнар, Ақбұлақ, Саялы 2 және Жасқанат ықшам аудандарында жаңа жолдар салынуда. Ағымдағы жылдың соңына дейін Алатау ауданында 75 шақырымды құрайтын 306 көшенің жолын салып бітіреміз. Ал келесі жылы бұл ауданның 3 шағын аудандағы 141 көшеге 22 шақырым жол төселінеді. Ол Өжет, Самғау, Шаңырақ 5 шағын аудандары. Ал 122 мың тұрғыны бар Алатау ауданындағы Әйгерім 1 мен 2, Шаңырақ 2 мен Ұлжан 1, сондай-ақ Дархан, Байбесік, Шам аудандарындағы жолдардың бір бөлігі толықтай пайдалануға беріліпті. Әйгерім Ердәулет, Туман Сүлейменов, Информбюро, Алматы.